Сәлем баршаңызға. Бүгін керемет болып шығатын коктейль мен балмұздақ дайындайтын боламыз. Ең алдымен ыдысымызға сүтімізді құйып, оның үстіне құрғақ қоспамызды қосамыз, яғни сухой смесь. Міне біздің сухой смесіміз осындай. Қазір біз клубничный сместі пайдаланып жатырмыз. Бұның бірнеше түрі бар. Енді жаңағы қоспаларымызды месерлеп алатын боламыз. 3-4 минут бойы месерлейміз. Көтеріліп, сәл қоюлануы тез. Бірақ қатты қою болып кетпеуі керек. Міне 3-4 минут бойы месерлеп алдық. Міне осымен біздің коктейліміз дайын болды. Қалған коктейлімізден балмұздақ жасап жіберсек те болады. Осындай формамызға құйып, морозилкаға 1 түнге қойып қоятын боламыз. Мінекей балмұздағымыз дайын болды, өте дәмді. Осылай 2 ғана заттан коктейль және балмұздақ дайындасаңыздар болады. Өте оңай әрі дәмді болып шығады. Егер видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Сымбат.